Ерекше балаларды дамыту орталығының жаңа форматтағы ғимараты ресми түрде ашылды. Салтанатты шарада облыс әкімінің орынбасары Жаслан Бисембеев жаңа орталықтың ашылуымен құттықтады. Кейін келген қонақтар мен ата-аналарға ғимарат іші таныстырылды. Ерекше балалар дамыту орталығының 3 жыл бойы жеке дербес орны болмаған. Олар бүгінге дейін ғимаратты жалға алып келді. Енді жергілікті әкімшіліктің қолдауымен бұл жер 10 жылға тегін сенімгерлікке берілді. Мұнда олар 2-13 жас аралығындағы балаларды оқытып, қоғамға бейімдейді. Бөбектердің іс-қимыл, сөйлеу-моторикасын дамытады. Сондай-ақ 13-18 жас аралығындағы ерекше қажеттілігі бар жасөспірімдерді кәсіпке баулиды. Бүгінгі таңда орталықта барлығы 102 бала кешенді ем қабылдауда. Бүгін Зейін Атырау ерекше бала дамыту орталығының 3 жылдығы қарсаңында біз жаңа ғимаратымызды салтанатты түрде ашып жатырмыз. Бұл ғимаратта аутизмы бар, психикалық сөйлеу қабілеті тежелген, ерекше қажеттілігі бар балалар білім алады. Оның ішінде EB терапия, логопедия, дефектология саласы бойынша дамытылады және нейрогимнастикалық сенсорлық интеграция әдістері бойынша томатис терапияны іске қосып жатырмыз және бассейн іске қосып жатырмыз. Ресейден әкелінген жаңа форматтағы татамис терапиясы балалардың естумен ойлау қабілетін жақсартады. 40 минутқа созылатын бұл терапияда құлақ қаптың көмегімен түрлі әуендермен дыбыстарды тыңдап, балалар оқу және ем шара қабылдайды. Ал бөлмедегі сенсорлық жарықтар балалардың тынығуына зор көмек береді. Енді бүгін Атырау өңірінде үлкен бір жақсы шара өтіп жатыр. Бұл шараның халыққа өте зоры бар. Анау ерекше балаларды тәрбиелейтін, ерекше балаларды әлеуметтік қоғамға қосуына үлкен үлесін қосатын Зейін Атырау орталығының жаңа форматта ашылуы деп жатырмыз. Жалпы бұндай орталықтар әр өңірде аса қажеттілігі бар. Осы Зейін Атырау орталығының ұжымы осыдан 1-2 ай бұрын өтінім жолдап, Атырау өңірінде бұндай аса орталықтың қажеттілігі жөнінде жобасын ұсынған болатын. Қамқоршылық кеңестің ұйғарымен бұл жоба өзінің қолдауын тауып, қаражат бөлініп, бүгінгі таңда жаңа форматта ашылып жатыр. Ашылу салтанатында орталықта тәрбиеленуші балалар мен жасөспірімдер өз өнерлері мен жетістіктерін көрсетті. Сонымен қатар демеушілер салтанатты жиынға қатысқан 50 білім алушының ата-анасына 120 курстық сертификат табыстады. Олар сол арқылы 3 айдан 9 айға дейін орталықта тегін білім, ем-шара алады. Менің 3 балам бар. 3 балам да ерекше.